Явленко ауылындағы мәдениет үйінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нысанның сырты қапталып, терезелері ауыстырылуда. Бұл мақсатқа ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 64 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Оның 57-сі республикалық, қалғаны облыстық бюджеттен. Шілденің соңында бастау алған жөндеу жұмыстары қазанның соңына дейін аяқталуы тиіс. 72 жылы аудандық мәдени салынған. Одан кейін ремонт көптен бер болмаған, өте көп болған. Ең соңғы рет 2000 жылдың үстінде ғана болған. Ішкі ремонттар сыртына тиісілмеген. Содан кейін мынау салынғалы бері 72 жылдан бері ештеңе істелмеген сыртына. Сонымен екі қазір сыртын қаптап жатырмыз. Бірінші утепление істеп жылытып, сосын сыртын керамогранит плитамен қапталып жатыр. Подрядчиктер Петропавл қаласынан келді, өзіміздің ТО Сантех Электромонтаж деген организация.